Ассаляму алейкум, мухтарами летешлер, сіз Татарстан, яңа ғасыр каналын қарайсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиеде Илдар Қиямов. Иртеге 19 май күні Татарстан матбуғаты күнін белгілеп ұзашақпыз. Хәм шул оңайдан студиебізде қонақта. Татар журналистарының Бәллүр Қалам премиясы лауреаты, Татарстанның от қазанған мәдениет қызметкері Рақип Ғаффар. Хайырлы күн, Рақип абай. Ассаляму алейкум. Рақип абай, мен ең бірінші әлбетте сіздің ел басы, һәр бір яш журналистын қысымақ, ол газетадан башланған. Қайсы район газетасы еді, ол нешік барып электігіз? Ең бірінші барлық журналистларында, мен Татарстан халқын шушы бейрем білен құтлайм. Чүнки біздің тұрмышыбызда матбуғат, радио, телевидение, ол түп орындардың бірсіне алып тұра бүгін. Шолай бет енді, шуңа көре барыбызға да матур тапшырулар ішілерге яссын, барыбызға да матур-матур газеттер, журналлар шығарыға яссын. Міне сіздің телевизион тапшыруларыңыз кішілердің көңіліне өтіп кіре тұрған болсын. Шол есептен біздің бүгінгі тапшыруымыз да бәлкі кімгәдір көңіліне май болып жатыр. Алла берсе, һәр хәлдә шундай мақсат белән шыраштық біз сіздің белән. Жыл башы дегенде жыл башын аны башлаушы біздің Әхәт абый болғандыр енді. Әхәт Ғафар деп білесіз бе, дейме? Журналистика біздің ауылдан иң бірінші болып ол кіріп кетті. Аның язмалары район газетінде, яшлинші газетінде, аннары ол 8-ші, 9-ші классларда оқығанда бетін-бетін тұтырып хикаялар бастырады. Шоңдан соң біз бірнеше малай шушы серілен серіле башладық. Біздің енді екінші абайымыз Ринат Ғафар, аннары Фуат Ғайсин, міне сіздің каналының әлметтегі журналисті бетінде емі, Мәсхуд деген жігіт, анда Рашат Мифтахов бар әлі, бәлкі аны сіз естіп білесіздер, шулай журналистиканы бітірген жігіт. Міне шоңнан соң енді қиял қоя алып бара журналистика ол уақытта тарих филология факультетінің журналистика бөлігі деп аталайды. 71-ші жылы имтихан беруге келдік, жиылдық. Әгер де кімдер білен десеңіз, міне Рәзин Нұруллинді білесіз, міне шул жылы біз имтихан бердік оқырға кірерге. Мен имтиханны бердім, әмма конкурстан өте алмадым. Шоңнан соң нинди жол була, шоңнан соң енді белгілі қайдыр ішілерге керек. Міне мені шақырдылар Мамасыш район газетіне. Ол уақытта сіз енді көз алдына кетіре аларсыз мекен жоқ, мекен сіз дегенде мен телевизор қараушыларға да мұражағат етемін. Мамадышқа жол, қазіргі Мамадыш жолы түгел еді. Ол уақытта тілешілер арқылы таш жолдан әйленіп 4-5 сағат баруға керек еді Қазаннан. Әйме? 1 сағатқа жиылады жол автобус білен бару. Ол әкірін-әкірін ғана бара, секіре-секіре ғана бара. Мен шоңнан соң анда кетіп, шонда бірінші тәжірибе алдым мен. Бірінші тәжірибе алу, ол енді тіге өзіңді әлінен зор көрсәте алдым деп айта алмайм. Әмма ләкин бірнеше жыл ілік мұнан Атлас Ғафиятов, ол уақытта Татарстан яшьләре газетінің баш мұхәррир орынбасары, қазір енді ол баш мұхәррир, миңа бір язма оқытты, газетте бастырып шығарғандар, бір мәзе кеттіріп, имеш районнан, Мамасыш районында районнан колхозларға жібергендер екі журналистіне газеттен. Соларның бірсін қалдырғандар жақынырақ колхозда, екіншісі жырағыраққа кеткен. Екіншісі әйленіп қойтқан енді материалын әзіп, біріншісіні біз мұнда Рақип Ғафар деген журналистіні қалдырған екі қойдам екен ол. Білмей, біз деп айтайлар емес дегенде, міне мұнда Сильпада кімдір жиылыс өткеріп жатты, шолты көлмейкен дейді. Әлі мен қаман тегі материалыны үйреніп, материал әзірлеп отырам екен. Міне шоның, әгер де халық көңілінде, біргіне, екігіне кішінің көңілінде шоңдай қатере қалған екен, демек. Нәрседер шіленген деген сөз ішін дұлайым. Нәрсе білен болса да істе қалған сыңдыр. Шоңнан соң армия сафлары, ол зұр мәктеп болды, журналистика үшін зұр мәктеп болды. Әлбәрде дүнияны білу бейді ол? Дүнияны білу, кіші бәрін оралаша білу, өзіңнің үстіңе жауаплық ола білу. Журналистика қызмет ол, әр дайым жауаплық алу үстіңе, әр сөзің үшін жауап беру. Олай бет. Ол бет әлі қарбет еманы яқтырқандаш, ол терминологияны білу үшін ғене дәк керек? Әй, ол уақытта енді язусыз ол болмады, анда енді күнітіні қызмет етесің. Анары армиядан қайтқаш, мен рахмет абыларға, Әхәт абыға бегіректі, Ринатқа да, тұрмышын үйренуге керек, тұрмышын білуге керек деп, ол уақытта КамАЗ түзіліші 74-ші жыл бұл. Әмін Мамасыш редакциясында 72-ші жылда, міне көресіз, менің 72-ші жылдан берілі профессиональный журналистика стажы бар екен ме? КамАЗ түзілішіне двигательдер заводына ішке орнаштық. Аннан жіберділер көпмедір ішілерге Тольяттиға стажировкаға да, міне тағын Әхәт абайға рахмет айтасы келе. Рақип үшін журналист боласың келсе, күндізгіні бітіріп. Әмін күндізге кіре алмағаш, шол белгілер білен заочныйға беріп, яғни шеттен тұрып оқуға, шеттен тұрып үш курсыны бітіргеш, мен жаңадан үшінші курсқа күндізгеге көштім.
Студент тұрмышында тұп қарарайын. Эй, олай ғана түгіл, мене ол шын мағынасында әхәт ол уақытта өзі де еш кіші неше кеттіріп башына шолай шондай ой келгендір аның, мен аңға әлі де рахмет оқиым. Флорид абай біздің, сізнің білен, декан. Флорид Ахметович. Флорид Ахметович, олайты, інімдей, бүтін күші күндізгіден шеттен тұрып оқуға көше, нек сен күндізге көшерге жүресің, енді армейлерді жүріп қойтқан кіші. Оқисым келе, яқшы журналист боласым келе деген сөз айтты мен. Шоңа бек ұшады ол, аннары өлгенші біз аңын білен дұс болдық, Флорид абай өлгенші. Бек дұс болдық, мені бек құрмет етті, рахмет аңа дұға болу берсін. Амин. Мен шол айттырып, 80-ші елда университетіні бітірге шаннары, Татарстан радиосына ішке орнашуым. Әйе, мені радио енді ол сіздің тұрмышта айырым бір зор этап, бір сәхифе. Мені онда енді... Ол біздің бүтін тұрмышымыз енді шыннан берілі мұнда шылегеш. Түрлі редакциялар, мені мен қатырлеген әрігіне де бірнеше шыларында еске алып кете келі. Қайда шылы башладығыз ең әуел? Ең әуел музыкал редакцияда. Мені музыкал редакцияға ішке алдылар. Әдәби редактор деген вазифа бар янда. Ол қызықлы вазифа. Шында шыладым мен. Ол концертлар әзірлеу білен бәйлі болса керек. Концертлар әзірлеу аннар худсовет деген әйбір бар ел бұл уақытта. Міне худсовет үшін текстлар, жыр текстлар, жырлар қабыл етілі әбет. Бік көп қабыл етілі әдір ел уақытта жырлар. Худсовет екен әзірде бар ел бұл Татарстан радиосында бар ел, филармонияда бар ел. Міне бізде түп худсовет бізде енді. Шуында бір жыл ішілегеннен соң аннары Римауи бар ел. Қатырлесіздер емі, біздің баш редакторы ел, Римауи Кәрімов. Міне деген диктор, міне деген баш мұхарир, міне деген язушы, ескеткіш кіші ел. Інім әйдәлі, интікмәлі, өзіңе бір жауаплы іш алып, ішілі башлалы деп, мені ешлікке көшірді. Ол уақытта ешлік редакциясында ішілеу, міне мені алдарға ерік білмәсілер, менің ештәшілер, сіздәні бәлке қатырлей тұрған сіздір, сіз екіншірек бұғын, ешірек бұғын вакиллері бетінді. Ол бүтін журналистің қиялы. Сүнкі көз алына кетірігіз, бүтін ғазетлерді ол уақытта язушылар, шағирлер, шлидерге. Зүлфәт, Дәрес Әғлемов, олар бүтінісі ғазетлерді шылайын кішілер бейтей ме? Елдар Абиузеевтерді шылайын? Әйе, бүтінісі, мүне, хикмет бейтенді. Мүне шыңдан соң ешлікке көшірділер. Хикмет ол ей ме? Мүне шыңды зұр көшірш болды, әлік ротация деген әйбір бар ей бейт. Бір ұрынға қойалар. Сирегішке, аннар жауаплар, аққанна жауаплар, аққаннар тағында жауаплар. Мен шылай тұрып көшек-көшек, мен келіп жеттім. Әм бұл ең матур ішлерінің бірсі болды. Чүнкі ешлік журналисті ұл тілесен енді темаға язаладыр. Мені мәселен, әдәбиет редакциясында шылай тұрған күші ауыл хұжалығы тематикасына кірсе, әке промышленіс тематикасына кірсе, әуіл екі редакцияда бар, промышленісте бар, ауыл хұжалығыда бар, әйімі. Анда енді скандал башлана журналистлар арасында, нік менім темаға кіресің дейп. Ешлікті әшілі өші бүтінісін, музыкалінді әшілі ала, бүтінісін әшілі ала, шынки еш жаршылар тұрында кімдір сүйлерге керек. Мұна ең бірінші мисал еттіріп, Зөхіра Шарифуллина екі ұзын жыр яздырды, әлі Уқан чағында консерваторияда, яздырған енді. Жұндан соң мен әкірді, Рәкіп абай дей, мұна шулай, Рафаэль абай, Ильясов ұлақта, музыкалер редакцияның баш мұхарирі, Рафаэль абай сізге жіберді, башта рәкіп тәзірлап қара депті, рәкіптің тапшырында қатнаш депті, ешлік тапшырында. Мені шыңдан оның екі жырын беріп, әңгәмәсін беріп, мені шоға еттір бік көп жыршылар біздің ешлік редакциясы оша өтәләрі. Мені шыңда зұр тәзірбе топланды деп әйттен мен шыңдан да. Шыңда енді ол журналистиканың бүтін негізлерін, аның бүтін жауаплығын, аның бүтін мүмкінліктерін ашу жайышында болды. Мүмкінліктерін дегенде, тілің өте тұрған болса, ол уақытта бет совет шыры, ол уақытта сені жабарақ зауытларға кіртмейлерді. Тілің ішілесе, авторитетің болса, есімің яңғыраса, есімің сенің тілесің мәділем, есімің яңғырай, әр кішінің көкінесінде, үйінде біргіне радио, қазіргі шекілі 15 радио, 20 радио шілеп тұрмай, біргіне телевидение, ол уақытта, аларда әлі әзгіне уақыт ішілілер әйім. Шыңа көрі, радио журналисті, телевидение журналисті ол енді көз алындағы. Мәне жол башы шолай башланды, бүгінгі күнге шолай тіріп келіп тірәлді мені. Спорт журналисті боларақ та сізді құрметті әбіз бетінді рақиба ой. Мәне біз оқығанда айтайлар еді, бүтін курстан ғадетте бір кіші ғіне бола спорт журналисті ол. Шыңдан да бар, біздің курста ол мәхім Рүстем Жиһангәрәевке. Мәне һәр бір курста шыңды кіші бола бұғай. Сіз менімше өзіңіз ғіне болмағансыздыр. Ол не үшін шулай, чүнкі ғазетінің көз алына кетіре біз әйімі, журналист, бошқа редакцияларда ішілесе,
ішкі редакцияларда, айрым бір кездің ішкі редакцияларын дәшілесе, ол теге темаға да, бұ темаға да, бұ темаға да язала. Спорт журналистикасында, бары тек шул спорт турында язушыларына, алар нешік деп айтым, ол уақытта кемсетесім келмей, әмәләкен мен шушы тар юнеліш ала тұрған егіттәрі. Мен енді топшыру, ешілікте топшырулар болғаш, ешілікте ешілік радио дұлқын деген топшыру бар, ешілікте патриот деген, әрби патриотик тәрбие юнелішінде 30 минутлық топшыруыз бар, мені көз алдына кетірек зәлі. Мен аға қазір бірсі де ек бейді? Бірсі де ек. Аның иқтияш қолмаған жәмғиеттен ішләптір. Иқтияш бар ол, бұлырға тиеш. Мені контроль ішкінған. Хәм спорт топшыру бар естар. Мені мен 82-ші елінің 27-ші январында бірінші топыр ешілік топшыру шығардым. Хәм шул 27-ші январдан соң, әр отына сайын спорт топшыруында шығып барды, менің бүгінгі ше шығып бара, патриот топшыруында шығып барды. Ол спорт темасы ғажайып дәрежеде қызық тема, әгер де сен аның жоғыратсаң, көңілің білен қабыл етсен, хәм спорт темасы өзі сені яқын жіберсе өзіне. Мені қой бір жерлерді Илдар әфенді иқтибар білен, мені шуш сөйлешуден соң тұрнап қарағыз, әлі қой бір редакцияларда бүгін хоккей турында сөйленсе, екінші периодтың шул моментында шушы хоккейші тояғы білен лектірді де, шайбыны шулай-шулай-шулар арқылы барып қаппа атықты. Кімге керек аңсан? Сен спорт аның негізі не үшін бүгін мені шушы юнеліш күшілі, не үшін мені бұл юнеліш күшсізленді, мені шулар турында ішкі проблемасы турында сөйлен. Мені шоңғыны мен неше ел енді нешіләп тұр менің башқа сұқмадылар, Аллаға шүкір, рәхмет республика жетекшілеріне. Риторик рәуіште мұражағат ете менің топшыруларым арқылы емі. Шоңғы спортын өстіру керекілігін. Не үшін? Ол республиканың спорт державасы болуында зұрақ, тезірек мүмкіндік бере. 2 жыл ішінде шоңғышыны өстірден ол дүния чемпионы болала, ол олимпия чемпионы болала. Міне бұл Ларьков 2 медаль алып қайтты олимпия ойындарынан. Бір күміш, бір бронза медаль алып қайтты. Ол бит біздің республиканың герои болырға тиеш бүгін. Әйімі. Біздің волейбол командасы, баскетбол командасы, футбол командасы, хоккей командасы бар. Қоян медаль алып қайтқандары бар. Бигерек та олимпия дәрежесіндегі медальны. Әлі Европа кубокларында командалар ойны, анда ойнылар ойнарға тиеш. Мен ол спорт түрлері керек ме деймін, керек алар, әйімі. Әмі ләкін, мен әшуші тиз арада республиканы таныта тұрған. Неше тапқыр айттылар бит олимпия ойындарын комментарий ілеген журналистлар. Зеленодольский егіті, Зеленодольский егіті, Татарстан егіті дейді. Мені ғұрурланып отырдық бит қарап, әйімі. Мені шушы юнелісіне жары тапшыруғыздан пайдаланып, мен Фәрдиевке рәхмет айтасым келі. Сұңғы елларда шоңғы спортына бік сұр иқтибар ете басылады. Әйі, бірінші елларыны біз аңа мұрашағат еттік, біздің топшырлар арқылы шулай оқ. Нейік шоңғыны өстірмейсіз, нейік шоңғыны өстірмейсіз дейді. Мәне қазір шоңғы кетті, әлі Ларьков янына башқа біздің спортшыларымызда бар. Әгер де Татарстан президенті, Татарстан жетекшілігі сізнің топшыруыны бүгінгі баратырған топшыруыны ешітіп, шоңғы спортын айырым контрольге алып, аның мойынша яңа чемпионлар әзірлесек, біздің бүтін дүния білешек, бүтін дүния бізге келешек, үйренірге. Шынки біз енді ілегіліктен шоңғы бойынша айырым бір базы едік. Ұстырының, Россияның де базысы болып тұрдық. Бүгін студия біздің қонағы Татарстанның Атқазанған мәдениет қызметкері, татар журналистарының Бәллүр қалам премиясы лауреаты, көрнекті журналист Рақип Ғаффар. Рақип бей, менің білімімше, радио тапшырулар арасында діни программалар контентында жеңу яулаған кіші деп айтасыз. Мен бұл шаттығына қызықты әйбір деп санаймын. Шул хақта сөйлеп ұзық әлі, дінні жазыр үшін, дінні яқтыртыр үшін шулай көпмедір білімдерің болуға керек. Мен діни языр үшін, діни яқтыртыр үшін деген орында, екінші рек сөз қолданыр едім, діни юнеліштегі тапшыруларын әзірлеу үшін деп айтам. Дин турында сөйлеп тұрған, оны динні біз енді ішіне кіріп біте алмаймыз аны. Сөз де ғой. Бұл конкурс ел сайын ұздырыла ма екен, мен аны білмеймін. Үшінші ел ұздырылды Россияда. Россияда ұздырылды. Анда енді біздің жетекшіміз Тәуфиқ Мартин Сағитов қатнашалы, әйдәл материалдарын берәлі дейді де, материалдарын жіберділәр. Сонда
біздің ертеңгі нұр тапшыру, мен әзірлі тұрған ертеңгі нұр деген тапшыру, бірінші орын алып қайтты, Аллаға шүкір. Құтты болсын. Рахмет, ол зұр әйбір болды. Әлбетті. Жынанды. Мен әменім шушылай тұры келді, кіл мен беріп бардылар, мәселен, жоңалық беріп бардылар мен уақытлар өтті, анар ұфықлар деген тапшыруына берілділер мен. Ұфықлар деген тапшыру, ол башлыша ауыл қожалығы тематикасын шағылдыра, анар ендіңді социал мәселелер, башқа мәселелер, нәрсе турында сөйлеп бола, культура, бүтінісі турында сөйлеп боланданым. Мен көбірегінде ауыл қожалығын олам, шынки әр бір біздің ерегінде туған ауылларымыз, әр біздің бұрши ауыл қожалығының бүгінгі хәлі. Шолай бет. Дини тапшыруында шолай берділер мені. Рәқип алып бар әлі. Олын әлі шол тапшыруға дейді. Жарар, олындым. Бір тапшыру ясым, екі тапшыру ясым, үш тапшыру ясым. Құрметті Харис Қазіретін шақырам. Харис Қазірет әйді ердім. Мен бит әлі бірінші адымдарынығын әйізім. Мен бит. Сені сөйлетем, әмі сенің дәрежеде сөйлеші алмайым. Сені ұят тұр менің білен отыруы. Не ішлейім? Рәқіп тұру жолым мәдіресе. Бар мәдіресе әлі. Шондан бардым. Ислам қауылетінің мін елдіғы есімін үрте тұрған мәдіресе бар бит. Ильяс Қазірет Джиханшин жетекілі тұрған. Шонда барып, кешке мәдіресені үш жол бойы оқыдым. Діни тапшыруларын әзірлеуде нинди параметрлар бар, нинди ұсталық керек, нәрселерге иқтибар етерге дегенде, анда бәхәске оны қалдырмасқа керек. Құры бәхәске. Мұның үшін сенің әңгәмәдішілерің күшілі болырға дейіш. Мен шоңа көрі мен күшілі имамларға тояндым. Күшілі, абыройы болған имамларға. Алар мені өзләрі тұр елінің көрсетті. Алар мені сөйләші өзі көрсетті. Алар түртіп көрсетмәді. Әсен өзің аңнысын, нендей үнәлісті барылады. Әлбет тамашашы арасында да түрлікші бар. Мәселен, бік компетенциялы, бік иқтирам етілген дәғуәт бөлігінде әшілей тұрған қазіретінің сөзін, фикерін, шикке алып, дұрыс әйтті мекен ол, ол мәрешінде әбір сөйләді. Аны дұрыс болса да сөйлесі төгілдірінде деп, міне тамашашыларын шолай шалтыратқаны бар. Демек, оларға тиешілі дәрежеде жауап деп ере керек. Шолай, ең бірінші, міне біздің, мен қиырсы тұрмамын деп те қорқам, әмі мен әйтмесе де қорамын, бізде татарда шондай бір хикмет бар. Бір кітаптың үш бетін оқысақ, біз шол кітап турында сөйлеше бастаймыз. Солай ма? Қалған 100 беті шетте қалған. Міне Құран-ы Кәрімде шондай аят бар. Зан білен фикір үртіп, нәфіс білен, нәфіс дегенде өзіңнің көңілің арқылы хүкім етме деген. Бұл ең зұр хүкімлерінің бірсі деп санаймын мен аны. Шоңа көрі, сен нәрселер тұрында сөйлесің келе екен, аны өзің білерге тиеш. Өзіңнің әзірліклігің, әм теманы білуің, әм алдыңа бик зұр программы әзірлеп қоюың керек. Әгерде сен шушы программыны әзірле алсаң, тапшыруларың оңышлы бола. Мен біргіне мисал айтам. Құран-ы Кәрім ол оқыған сайын көбірек ашыла, аны көбірек оқыған сайын азырақ білгеніңді білесің. Міне, қай уақытта мен имамларға айтам, матур иттіріп, матур аятлар, матур сүрелер сөйлешеміз, матур хикметлер сөйлешеміз. Мейтен бір кітап шуруда тыңдаушыларымызды қорқытып талай әлі. Құранда қорқыта тұрған Аллах тағаланың тұрдан тұр қорғап башланған сүрелері бар. Мейтен бір әрсі білен. Міне көп мытырыштым шундай сүрелеріні аңлаттырырға. Айырым бір имамнар алынмай шуңа. Бәлкі танышылары алдында, бәлкі туғаннары арасында шунды ирақ, қылықлы кішілер бардыр. Шуңа көрі алынмайлардыр дейм. Не шуңа көрі... Бәлкі әдәп үзінен ғана тамашашына бір қорқытмай ғайра дейп, яқшылық біленшілік деп үшілей тұрған. Анысы да бар енді, анысы да бар. Анысы яқшылық білен көбірек кішілерге керек. Әмі әлекен жауаплық дейгі біз екен біз тұрмышта, әр кіші. Ол бейт әлі тұрмышта сен өзің алдында ғана жауаплық түгіл, әлі балаларың алдында, келешек болын алдында. Міне шуңа көрі қай уақытына кескінірек тәкірірге керек темаларға. Міне шолай тіріп тәкіріп кетеміз. Шоңа көрі діни темада сөйлешкенде міне шалтыраталар дейсіз шәлі. Міне мен өзімнің радио тыңдаушыларымның қай бірелері алдында ғафу нәсім келені үшін. Чөнки мен көп телефон шалтыратуларына жауап бермеймін. Чөнки алардан нінді сұрау келесін жақынша білемін мен. Нәрсе айттыңыз шәлі шолай тіріп сұрау берелер деймін. Мен шундай сұрау келесін білемін. Һәм әйтем, бүгін нәрсе әйтерге тіледім жәмәғат, мен тапшыруымда әйттім. Міне келесі тапшыруда мен екінші түрлі әйбір турында әйтем, анысына да әзір тұрығыз, өзіңіз үшін алығыз. Береге ғана түгіл, біз бі имамлар бізге бере, біз аны алып, сіңдіріп барыға тиіш қалбі бізге. Әлбетте, ошалың үшін ішленіледі. Рақиб әфенді, міне, игілікліғ әмәліне әр кім ішлей ола
деп әйтерге яратасыз сіз. Мына өзегіздің ауылда да бек көркен мисал ішләдегіз, ұлда болса шешмәләріні буалап, матур етіп күл сестартқан едегіз. Біз аң тұрда сөйләдік тәйінді. Ұл күл ғамәлдән мейсен сау ма? Күл сестартқадым мен. Сестартырға деп кімнәрдір олынған да күліні жырып тапшыладылар су бойына. Бір неше жүз метр мекенінді ұл теге сос экскаваторлары шақырып, сос қозы тұрған деп айтамын, экскаваторлар шақырып, күл біткен е. Міне шул күліні Кәрәкә күлі деп аталау, ол біздің ауылының енді үзік қашы, кипті бітті, суы кипті бітін деймі. Бір жыл төздім, екі жыл төздім, екінші жылына ол уақытта хакимият башлығы Илхан Мусманович Валиев, мен сені де қорғаяшақлар, мені де қорғаяшақлар, бар бір, тегі мұражағат етелер, менен нәрсе керек дей, Илхан Мусманович айта, мен айтамын сенен трактор керек, мен күні бойы шында, неше күн керек, шында буам дегені. Аның туфрағыда ағып кеткен бетенді. Ол айтты бір неше күн, бір ел будық біз аны тракторшы білен. Мен айтамын бұл тракторың ғана жетмей, күшілі тракторы керек. Абзы жадыр екінші елін енді. Екінші елін қайтып, екінші елін будық. Мен шыңнан соң Кәрәкә көлінің ой жарым ішінде суы жиылды іліккеге. Іліккеге матурлығы қайтмады, шынки анда көрші тиреден, ол шыңды көлейді, көрші тире ауылардан бабайлар келіп, аның суазында жаталар. Суазы, аның теге үгілі кислый газ, үгілі водород, нәрсені шыңды санаторийлердегіне берелер бит, грестеге, апшырақ білен, дәуалылар. Онда табиғатның шыңында түшіп жаталар, әбейлер, бабайлар көзалына кетірсін, анайым. Міне шуны әлі аның сәлеметтендіру өзіліге кері қойты бітмегендір деп ойлайым. Әмі әкін жарақтан мотор болып көрініп тұра. Аның суын тулыландырып тұра тұрған екі шешме бар анда. Бірсі тош шешме деп атала, біздің яқта шолай дейлер. Тош шешме, су қаты болған шешмені біздің тош шешме дейлер. Бұ яқта жарақтарақ бір шешмесі бар, аңысы әйбәт сулы шешме. Әне мәрхумә сөйлей тұрған соғыс жылдарында, соғыстан соңғы жылдарда біздің ауылда екі ғана шешме бар. Бірсі біздің бақша үстінде кішкене шешме, жай күннің суы кебедір көп уақытларда. Бірсі ұрсай шешмесі, аның тіге башта ауылының, біздің ауылының ұзындығы 2 километрден артық дейді. Жай күні шұнда жүргендер біздің үшілер, тікірмен үшілер деп атала тұрған үш. Міне шул шешмені барған сайын су ішеміз жанда, барған сайын шұның жанына барып тұрамыз, желек жадырайық, балашақтарда шұнда барып су ішедірейік. Шұны Эх, мен айтам, кішіге қалдырып болса жарар, кішілер су ала тұрған етіп, міне шушылай етіп, бір елді мен аны ойладым да, деге кольцо дейбіз бетейін ғожыралар, дейме, шуларын сатып алып, қопқашыларын сатып алып, Расих деген бір достым білен қайтарып қойдық біз аны. Қайтарып қойдық, мен аны ішілерге жігітлерін де Куки деген ауылдан шақырдым. Не үшін шуңдан шақырдым, Куки деген ауылда 35 шешме бар. Або, бір ауылда. 35 шешменін де қорап тұталады шуларын халқы. Бұл жылға бойында орнашқан, сонда дейме. Шоңа көрем айтам, біздің үшілер, біздің ауылдар сезімі қалсын әлі. Мен шоңа бірінші елінің кольца отырттық, біз шолай деп айтам, енді орысша айтамыз. Екінші елінің кольцаның үстіне теге монара формалы әйбірінің каркасын бұлтырап қайтып қойдым. Міне бұл енді олла берсе, мотор қолайлар білен, овальниклар қойып, соны моторлап келесіміз бар. Аның бұрынынан, ұзын бұрынынан, қазір 2 метр жарымдар бұрынынан су ағып тұра, шоңын мотор болып, шауылап, рәхәтләніп, барған сайын сонда. Рәқіп ағай, мені тапшыруымыз бетінде езге ұраза ойларында Аллах берсе эфирға шыға. Мен барлық тамашашыларында шақырар едім шошынды езге қамәлерге. Ұраза да уақыт көп бұла, ошауға исраф етілмей, шоңа көрі үз туған яқларына қайтып, әтеянелерінің қабірлерін сіз тартып келселерден не қадар сауапқа ерішке деп шай? Мен көбірек мені өзі біздің профессия болғаш, біздің профессия тұрында сөйлеша біз үшін журналистларға мұражағат етірейм. Журналистларының бар ұрдыслары көп. Қожалық жетекшілері болып үшілей, район хакимиятында үшілейлер, ғыммен, бизнеста бік көптер. Мені әр бірсі біргіне шешмешілесе де, емі? Ауыл ішінде түгіл, ауылының шетінде біз жилек жерға, ұрманға бар атырған жерлерде көп шешмелер бар, емі? Мені шоларын қорасақ, біздің туған жағымыз тұрында өзі біз қайғырмасақ, кім қайғырайын? Шынан да шолай. Шынан да шолай. Игілікті ішіне, мені сені анытығы уақытта да айтқанын садақатул жария деген әйбір бар бит дінде, емі? Ол сен ішілеген игілікті іш башқаларға сен үлгеште файда кетіріп тұрса садақасы сен әкеле бітаның. Үлгеште. Үлгеште соғабы сен әкеле. Мені шушы әйбірін ұмытмасқай. Біргіне біз кіші үлгеш ғамәл китабы жабыла дейбіз. Аллахта әлі мені шушынды изгі ішілеген кішілерінің ғамәл китабының бір шатын ашық қалдырады, еген фикірді бағал. Ашық қалдырамадыр аңысын білмей біз. Әмі әкен,
Сауап бара деп айтамын. Бек зор рахмет рақыбы. Мен шул қадар қызық әңгіме болды. Әрі тағында сөйлесіп отырар едік. Ләкин біздің енді тапшырма түгелер уақыт жетті. Өзіңізге де ішлеген ішлеріңіздің әжірлері насип болсын. Сүйініп ижат етерсіз. Алла берсе сізге де шулай. Мен тапшырларыңыздың қазір сіздің бүтін дүние қарай бит. Шуңа күрә бүтін дүние қарай тұрған тапшырларда бар тек матурлық, игіліктілік, изгіліккіне илтерге керек. Республикамызда қайбір шырақны теге ямсыз көріністер де бар. Мен бұл шырақта нашарлықны яшырып қалдыру турында сөз алып бармайм. Аның бар. Міне, біздің үшін қолданысқа керектілері, шет елдерде яшаушы ватандашларға да татарларға ансаны керекмей. Соңа көре изгі мотор тапшыларына әзірлесегізі деген тілегімді қаламын. Рахмет. Құрметті тамашашылар, студиямызда қонақта татар журналистарының Бәллүр қалам премиясы лауреаты, Татарстанның қазаны мәдениет қызметкері, көрнекті журналист Рақип Ғаффар болды. Оның білен әңгіме бізді тәмамлайбыз, тапшыруымыз тәмам, бірге болайық, бірден болайық.